ағылшын тіліндегі шоколадтарды қазақ тіліне қалай аударамыз? Сонымен аудармасын білгіңіз келсе, осы видеоны соңына дейін қараңыз. Қызықты болатынына сенімдімін. Милка ағылшын тіліндегі milk деген сөзден шыққан, яғни milk ол сүт. Twix қазақ тілінде егіз печенье деп аударылады. Қазақша айтқанда пішінай ғой негізі. Nuts қазақ тілінде жаңғақ деп аударылады. Қазақша M&M's деп айтамыз, бірақ бұны M&M's деп айтасыздар. Негізі M дегеніміз ол Марс, M дегеніміз Мюррей, яғни екі серіктес қосылып осы шоколад ашқан. Бірақ кейін екеуі екі жолға айырылысып кеткен. Мерси. Барлығы жақсы көретін шоколад, бірақ бұл француз сөзі. Мына жердегі R әріпі негізінде француз тілінде Г деп оқылады. Себебі француз тілінде Р деген әріп жоқ. Сонымен merci. Алғысымды айтамын, рахмет деген сөз. Ал Bounty ол жәннаттық рахат деп аударылады.